Балаңызды мектепке беріп, су жаңа автокөлік егер атануға мүмкіндігіңіз бар. Ол үшін перзентіңіз Аужан КТЛ білім ұясында жақсы оқып, үлгерімі жоғары оқушылар қатарында болса жеткілікті. Бұл туралы Аужан КТЛ-де ұйымдастырылған ашық есік күнінде мектеп әкімшілігі айтты. Мектептің даму жөніндегі директорының айтуынша, автокөлік білім жолында оқушыларға үлкен мотивация болады. Ата-аналар балдарын осындай керемет біздің мектебімізге беріп жатыр. Ал енді қараңызшы, балалар ата-анасына не бере алады? Біз көп деген опрос анализ жасадық. Солай келе, бұл автокөлікті біз жайдан жай ойнатып жатқан жоқпыз. Яғни, бұл автокөлікті ұту үшін ең бірінші бұл біздің мектебіміздің тұлғасы болу керек. Яғни, осы мектепке тіркелу керек болады. Бірінші, екіншіден ол бала белсенді болу керек. Яғни, ешқандай жерде тіркелмеген, яғни, жаман ситуация, учетта деген сияқты, немесе жаман бір қағидалар жасамау керек. Сол себепті осындай белсенді оқушыға біз осы оқу барысында осы автокөлікті сыйлайтын боламыз. Гүлмира Хусаинова Аужан КТЛ мектебіне алғашқы болып құжат тапсырғандардың бірі. Ал бүгін екі бірдей қызына қосымша үйірме таңдауға келген. Қала тұрғынының Аужан КТЛ-дағы көп тілді білім беру бағдарламасы мен үйірмелердің көптігі қызықтырған. Сондай-ақ балаларының болашағына бей-жай қарамайтын ана жаңа автокөлік иегері атануға да үміті барын айтты. Шымкентте бұндай бағытта мектеп жоқ. Енді келешекте осындай бағытпен, осындай мотивация мен жаңа алдыңа қойған мақсаттармен жүрген мектеп, осы мектеп республикамызда алды мектеп болады деп ойлаймыз. Сондықтан бала шағамды осында бердім. Бүгін біз үйірме таңдаймыз. Әр балаға екі үйірмеден, біреуі спорттық, біреуі өнер, немесе жаңағы жеңіл болу керек. Лицейде ғылым, өнер, спорт, жылыжай шаруашылығы, робототехника, бағдарламалау және 3D модельдеу сияқты әртүрлі бағыттар бойынша үйірмелер жұмыс істейді. Тіпті оқу жылы ішінде оқушылар ворд-класс, фитнес-клубында жүзу сабақтарында алады. Білім ордасында ашық есік күнінен бөлек ата-аналарға арнап елімізге танымал отбасылық психолог Ержан Мырзабаев тренинг өтті. Психологтың айтуынша ата-ана мектеп таңдамастан бұрын баланы міндетті түрде білім ордасымен таныстырып бойын үйрету керек. Сол үшін де ашық есік күніне келу өте маңызды дейді психолог. Сонда ғана мектеп табалдырығын аттаған оқушы өзін сенімді әрі қауіпсіз сезінеді екен. Мектеп таңдаған кезде баланы алдына ала кеп көрсету керек. Атмосферасын көрсету керек, ортаны көрсету керек, таныстыру керек, чтобы баланы андай алып келіп бірінші қыркүйекте міне сен мектебін емес, алдына соған бір дайындықпен алып келетін болса, тогда ата-ана мен бала арасы үйлесімдік болады. Ата-аналар тренингке қатысып жатқанда балалар үшін шағын спорттық шара ұйымдастырылды. Әртүрлі жастағы оқушылар арақашықтыққа жүгіру марафонында бақсына бағалы сыйлықтар алды. Көп тілді лицейде 1338 оқушы білім ала алады. Мектеп директоры қазіргі таңда барлық оқу залдары мен оқушыларға арналып жабдықталған жатақхана жаңа оқу жылына 100% дайын екендігін айтты. Жұмыстарымызды өте белсенді атқарып жатырмыз. Ұстаздар құрамы толықтай дайын, оқу бағдарламамыз дайын. Оқу жылына әзірлігіміз 100% дайын деп айтуға болады. Аужан көптілді лицейін ата-ана білім беру сапасы бойынша таңдау керек деп ойлаймын. Өйткені біз мемлекеттік стандартпен оқытамыз, бірақ кім оқытады, қалай оқытады, біз соған акцент беріп жатырмыз. Зерттеуші ұстаздарымызды сол үшін толық даярлап, білім беру сапасына біз даярлап отырмыз. Ал жоғары сыныптар үшін біздің ерекшелігіміз ағылшын тілі IELTS сертификатын дайындалып, оны алып, және де екінші шет тілі бойынша сертификаттарын алып, мектептен түлеп шығар уақытында шетелдік университеттерге және де отандық университеттерге 100% даярлау. Мектеп әкімшілігі оқушылар мұнда тек сапалы білім ғана емес, жақсы тәрбие алады деп отыр. Қазіргі таңда білім ұясы әр талантты, дарынды баланы өз шәкірті етуге дайын. Мектеп қаланың бірегей жерінде Тассай тұрғын алабында орналасқан.